Atın yazışı bitin kalıpta, ışkaşın aklını koyalağı zıltı bolğun edin. Bırak kulanda kolay vergen erikşi talantları var, kabiliyetleri var. Kitap şağırı meselesi bir yıl, ikinci onun gonorarı var, üçüncü onun tarabuğu var dedi. Bu uzan sorar nasihat, eğer de olsa mühendisliğin tarafından kürmek olmasa, onda kalay ara-aray damayız. Buna olsa yolda biz her özümüzdün şunusumuzdı sala-sala boyunca görüşürüz canlı. Биыл тәуелсіздіктің 30 жылдығына Алматы қаласында тұратын қаламгерлердің 130-дан астам кітабы жарық көрді. Бұл Алматы қаласы әкімдігінің қолдауының арқасында жүзеге асқан үлкен жоба. Соның ішінде мына Абай баспасы 30 жас ақын жазушылардың тырнақ алды алғаш туындыларын кітаптарын шығарды. Біз оған тәуелсіздік сөз деген серия деген атау бердік. Бұл жалпы республика бойынша bir gana bulay çıkandı, elde mekende ayetim olsak, tek Almaty qalasında gana çıktı. Erine öngür-öngürlerde her türlü kitaplar çıkıp atır, bırak tövizlik sözü degen seriyemen osu Almaty qalasında gana jarık körüp atır. Oğan şetinden kül mıktı osu Almaty'da tırgan, Almaty'da tıratın, Almaty'da okuğan, bilim alğan, alğashkı əsirlerin alğan, alğash ölümderin, şarmaların jazgan жас ақын жазушылар кірді. Оның көбісі қазір мойындалып қалған. Әдебиетте өз орнын айқындап болған жастардың алғашқы жыр жинақтары, алғашқы әңгіме жинақтары. Енді бұл Алматы қаласының барлық кітапханаларына, осы Алматыда орналасқан жоғары оқу орындарына және көптеген сондай кітап орталықтарына таратылады. Кітабымыз жазылады, бірақ шығару арман. Ал енді соңғы 1-2 жылдың үдерісінде бұл арманымыз орындалатын бір жақсы нәтижеге жеттік. Өйткені Алматы қаласының әкімшілігі Қазақстан жазушылар одағы ұйғарымымен осы ақын жазушылардың кітаптарын шығарып отыр. Жаңа көздеріңіз көріп отырсыздар, қандай жазушылардың қуанышында шек жоқ. Бұл керемет нәрсе. Жаңағы осыдан 20 жыл бұрын отырар кітапханасы деген атпен 100 кітап шыққан еді. Содан кейін осындай ақ жарылқап күн осындай бір жазушылар үшін үлкен нәрсе белгілі болып отыр. Бүгін бір ерекше мерейлі сәтке куә болып отырмын өз басым. Себебі тәуелсіздік жылдары қалам тербеген 30 қаламгердің кітаптары шығып, бір қуанышқа кенеліп жатыр. Жалпы менің бұл кітабым ақ сезім деп аталады. Жалпы оқырман осы кітабым оқырманға ой салатын, жылылық сыйлайтын жақсы дүние болса деп тілеймін. Жалпы осы бір дүние біздің шабытымызға шабыт қосып, шығармашылығымызға бір тың серпін беретініне сенемін.